президентimiz hujjetlerinin, sonunmen qatar hükümetimizdin barlıq qabiliyeti batırğan hujjetleri bizim her bir insan üçün desegen boladı. İnsanın emine jemiyet kep şiqadı, memleket kep şiqadı. Bulardın barlığı bir bağdara qaratılğan. Bul su memleketimizdin her bir şahsının, her bir insanın, her bir ağzasının perivan turmus keçirüsün. Bulardın öz yeline, memleketine, başçılarga degen senimin yeli de artıp bakıtlı turmus keçirüsüge qaratılğanlığın anıq aytuğa boladı. Sonun için mine ayrıqça aytımız gerek. Qarapaqstan Respublikasına itibar bul öz aldına boladı. Кеше үкіметіміздің 52-ші салы қарар қабыл етілді. Одан алдын президентіміздің 31-ші август күні 213-ші салы парманы қабыл етілді. Бір парман әммесін қамтиды. Ямаза Қарақалпақстан Республикасына әзір айтатығым болсақ, қайырге не зәрі керек болса, оны мәнзілі анықлап, машқалыларын үйреніп, соларға тікілей қаратылатын қаржыларды ажыратты. Sonunmen qatar mine Qarapaqstan Respublikasını rivojlandırıw üçin mine arqa rayonlardyñ barlıq rayonlaryna Özbekistan Respublikası valiyatlaryny biriktirip, olardyñ kemis bolğan maşgallaryny tolqtyryw üçin ülken etibar qaratylyp, solardyñ her bir amelge asyrylğan jumyslary memleketimiz, prezidentimiz, elimiz başçy tarapyndan qadağalanyp, orunlanyw her haptede desegen bolar, her ayda desegen bolar. Qadağalanyp orunlanganlygy olardyñ tolıq durs bağdarlarım sarplanganlıkları ayrıqça qadağalığa alınıp bugünkü günde tolıq amelge asırıldı dep aytalamız. 2022-2026 жылларға мөлшерленген жаңа Өзбекстанның рауажану стратегиясының инсанға итбар һәм сапалы білімлендіру жылында әмелге асырылуға байланысты мемлекеттік бағдарлама хақындағы Өзбекстан Республикасы президентінің парманы жойбарының орайында жоғарыда атап өтілгеніндей жәмиеттің бейбаха байлығы инсан оның мәпілерінің тәмиленуі қойылған. Инсан қадыры үшін идеясы астында инсанға бағдарланып әмелге асырылуы лазым болған. Оның бақытлы тұрмыс кешіруі, жақсы тәлім алуы, құқылары менен нызамлы мәпілерінің қорғалуына қаратылған мемлекет дәрежесіндегі ітібар һәм барлық әрекетлер халық додалауына қойылған һәм әлбетте халықтан келіп түсіп атырған ұсыныслар тикарында оның елі де жетілістірілуі тәмеленіп, ол халық игілігі үшін қызмет ететұғын хүжет сыпатында қызмет етеді деп сенгіміз келеді. Ұсыныслар осы жылдың 22 февраль санесіне шекем қабыл етіледі. Сау, саламат болыңыз.